30 миллион жыл бұрын олигоцен дәуірінде нағыз құбыжық мекен етті. Өзінің алып массивті денесі, азу тістерімен қаруланған, жолына кездескеннің бәрін өз жеміне айналдырған қорқынышты қабан. Олигоцен дәуірі басталғанда жер беті температурасы төмендеп, тропикалық ағашты жерлер жазық далаларға айнала бастады. Климаттың өзгеруі нәтижесінде сүтқоректілердің көптеген ежелгі тұқымдастары жойылды. Олардың орнына жануарлардың жаңа түрлері, соның ішінде кейбір қазіргі сүтқоректі мүйізтұмсықтардың, жылқылардың, шошқалардың, түйелердің және қояндардың арғы тектері мекен етті. Жыртқыштар үшін де бұл бос кеңістікте аң аулау оңай болған жоқ. Оларға мықты жылдамдық пен күшті жақтар қажет болды. Қанжар тісті мысықтар мен генодон сияқты жыртқыштар бұл талаптарға сай болды. Және бұл дәуірде тағы бір хайуан мекен етті. Ғалымдар бұл жануарды энтилодон деп атайды. Энтилодон қазіргі қабандарға ұқсайтын жануар, бірақ ол әлде қайда үлкен болған. Энтилодонттар солтүстік Америкада, Еуропада және Орта Азияда мекен еткен. Көлемі шамамен қазіргі бұқадай болды. Нақтылап айтатын болсақ, бойы 1,5 метр, дене ұзындығы 2,5 метр, салмағы 350 килограммға дейін жеткен. Оның денесінің алдыңғы бөлігі артқы жағына қарағанда массивті, артқы аяқтары алдыңға қарағанда қысқа. Нәтижесінде артқы жағында айтарлықтай көлбеу болды. Үлкен басын қысқа күшті мойын ұстап тұрды. Жақ сүйектері жақсы дамыған, ұзын азу тістермен қаруланған. Аяқтары өте мықты, жылдам, қорқынышты хайуан болды. Олар жолына кезікеннің бәрін жейтін болған. Тіпті олардың өлекселерінде, бұған дәлел ретінде табылған шөп қоректі жануарлардың сүйектерінде бұл қабанның тістеген іздері болған. Бірақ олардың қорек көзі мұнымен бітпеді. Тістерінің құрылымының арқасында өсімдіктер мен жидектерді де қоса жеді. Бұл жануардың өмір салты қазіргі су сиырларына ұқсас. Олардың агрессиясы жұптасу маусымында одан сайын артты. Еркек қабандар бір-бірін өлтіруге дейін дайын болды. Энтилодондар өз дәуірінде бірнеше жыртқыштармен бәсекелес болды. Олардың бірі генодондар, бірақ қабандар өздерінің агрессивтілігі мен массасына байланысты басым болды. Араға миллиондаған жылдар салып бұл қабаның басқа түрлері де пайда болды. Ол шамамен 18 миллион жыл бұрын, олардың бірі Динохиус, өз тұқымдастарының ішінде ең үлкен түрі солтүстік Америкада мекен етті. Оның дене тұрқына тоқталатын болсақ, бойы 2 метрдей, дене ұзындығы 3,5 метр, басының өзі 90 сантиметрді құрады. Салмағы 1 тоннаға дейін жетті. Оның түрі қорқынышты болғаны соншалықты, оған ғалымдар терминатор қабан немесе тозақ қабаны деген атау берді. Ол өзінің азу тістерін пайдаланып, олжасының етін сүйектерімен қоса жейтін болған деп болжайды. Динохиус жайлы алғаш рет 1878 жылы американдық валеонтолог Эдвард Коп сипаттаған болатын. Бастапқыда оларды мүйізтұмсықтардың өкілі ретінде жіктеген. Араға 30 жыл салып, бұл қабан Еуразия мен солтүстік Америкада мекен еткен энтилодон тұқымдасы ретінде қайта анықталды. Динохиус өз тұқымдастарының ішінде соңғы түрі болды. Миоцен дәуірінің басына қарай бұл жыртқыш қабандар жойыла бастады. Бұған себеп климаттың өзгеруі және басқа сүтқоректі жыртқыштардың пайда болуы. Атап айтқанда, қазіргі қасқыр, аю және мысық тұқымдастарының түрлерінің пайда болуы. Олар қабандарға қарағанда әлдеқайда ақылдырақ және топтасып аң аулауға бейімді болды. Нәтижесінде қабандар басына түскен бәсекелестікке төте бере алмай, ақырында шамамен 17 миллион жыл бұрын жойылып кетті. Видео қызық әрі пайдалы болса, менің арнама тіркеліп лайк басып, пікір қалдырып қолдау білдіріп кет.